Nazım Dütbayeva, jurnalist. Şarmaları Respublikalık, oblıstık merzimde basılımlarda jaryalanıp turadı. Әнмен ана. Балалар мен бірге ауруханада жатқан көп әйелден осы келіншекті көзіндегі нұры тәуірақ ерекшелендіріп тұратын. Өзін өзі ұстауы мен киім кию әдебінен аса бір даралық байқалмаса да, жанарының тұнықтығы оның бойында дәл осы ортада жоқ бір дарынның бар екендігін аңғартатын. Алатаудың етегіндегі кішігірім кенттің тұрмысы тәуір тұрғындары, балалары сырқаттанып, ауруханада стационарлық ем қабылдайтындай күн туса, бұл жерге емес, Алматының заманға сай дамыған ауруханасына кететінін мұндағы жұпыны жабдықтарға қарап сезу қиын емес. Мұнда емделіп жүргендердің барлығы дерлік осы ауданға қарасты кішігірім ауылдардан келгендер. Олар нән қалаға мойын созбақ түгілі, осының өзіне шүкіршілік етеді. Туған туыстарының келіп кетуіне де ыңғайлы. Кейбірінің тіпті жиі келуге де мүмкіндіктері жоқ. Қалалық дегені болмаса, облыстық бюджетке ауыз ашатын аурухананың жайы жоқтан жоғары. Едендері сықырлап, қол жуатын бөлмелердегі суағарлардың бір істеп, бір істемейді. Ғимараттың ішіндегі дәретханалары да санитарлық талаптарға сай емес. Алайда оған ешкім шағым айтпайды. Себебі осында жолдама берген ауыл емханаларының жағдайы бұдан да төмен. Құрсын, не де болса, осы жерден сауығып шықсақ, екінші келмей-ақ қойсақ екен. Үйдегі бала шаға да қараусыз қалды. Оларға тамақ жасап беретін де емес. Әкелері жұмыста. Ой, айтпаңыз, үлкен балалардың сабағы не болып жатыр десеңіз. Әнеугіні әкесі кезекке кеткенде үйге бас көз бола тұр деп көрші ауылдағы сіңілімді шақырттық. Отағасының келесі кезегінде кімге айтарымызды білмейміз. Әркімнің өз тіршілігі бар дегендей. Бұл осындағы аналардың барлығына таныс диалог. Сырқаттанған баласын емдетіп жатқан күннің өзінде әр келіншектің ойынан оты мен ошағы бір сәтке шықпайды. Барлығымызға таныс көйбен тірлік туралы әңгімеге асханаға жақындап келе жатқан жанның аузынан шыққан әдемі әуен сәл де болса өзгешелік енгізгендей болды. Бейбіт Сейдуалиеваның орындауындағы осы әнді мұнша сауатты орындай алатын кім болды екен деп артыма бұрылғанымда әлгіндегі келіншекті көрдім. Көре сала оның жанарындағы ерекшеліктің сыры әнге деген сүйіспеншілігінде жатқандығын түсіндім. Ән үзіліп, жас келіншек менің қасыма келіп отырды. Бала сауырған әр ананың ойы да, тілеуі де баласының жылдам айығуына тіреліп, уайымға салынуға бейім келеді. Мұндайда олар көбінесе өздері туралы, жолдасы мен отбасы туралы әңгіме айтып, бір сәт өз көңілдерін өздері аулайды. Балаларды ұйықтатып қойып, кешкі сағат 10-нан соң кезекші санитардан рұқсат сұрап, асханаға барып шетін шай үстіндегі әңгіме тегі қызық. Екі жасты қосқан ынтызар көңілде, сәби сүйіп, ата-ана атанған бақытта, бір-бірімен осылай таныстырып, бірге шай ішкізген Алланың бұйрығы да осы әңгімеден шет қалмайды. Мұндай ұзын сонар сыр бір палатада жатқан келіншектер арасында жақсы өрбейді. Дәл мен жатқан
палата демес. Дәліздің шетіне таман орналасқан бөлмеді орналасқандықтан мен үшін әнге ғашық келіншекпен танысудың реті осы еді. Әңгімені бірден ән туралы бастаудың реті жоқ. Баласы жайлы сұрадым. Бірінші балаңыз ба? Иә. Жан жағымыздағы келіншектер де бірімен бірі жарыс әңгімелесіп кетті. Қай ауылдан келді? Балалары көптен ауыра ма? Алғаш қандай дәрішті? Осында жатқандарына неше күн болды деген сияқты әдеттегі әңгімелер. Мен болсам әлгі келіншекті жақын тани түскім келіп тағы да сұрақ қойдым. Арасында өзге келіншектермен ортақ әңгімеге де араласып қоям. Жолдасыңыз не істейді? Құрылыста. Өзіңіз ше? Өнердің ауылынан алыс емес екенін сезіп тұрсам да, анығым білгім келіп, тағатсыздана бастадым. Есікте, педколледжде оқимын. Оқып жүріп тұрмысқа шықтыңыз ба? Жоға, тойдан кейін қайнатым өзі апарып тапсырды емес пе? Мәссаған! Екеуміздің әңгімемізге басқа келіншектер онша араласып отырмағандықтан бұл таңданысыма ешкім мән берген жоқ. Дегенмен балауса себебін бірден айтты. Мен түскен оқу орнынан өздері шығарып алған соң... А қайда оқып едіңіз? Консерваторияда. Консерваторияда? Я, күйеуің таксист болмасын, әйел әнші болмасын деген. Бұл жауап мені ілгеріде айтқан сөзден бетер таңдандырды. Балаусаның жүзінен еш өкініш байқалмады. Керісінше, әңгімесінде өзіне ғана тән ерекшелігін қандай жағдайда жоғалтпаймын дейтіндей паңдық бар. Сөзінің соңын сыңғырлаған әдемі күлкісімен аяқтады да, әрі қарай тағы бір әнді айтып, ыңылдай жөнелді. Сәл бұйырасы бар, толқынданған жирен шашы да өзіне сондай жарасып тұр. Ән айтқанда тіпті ажарлана түседі екен. Сонда күйеуіңіздің айтқанына көніп, консерваториядан бас тарттыңыз ба? Иә, енді не істеймін? Отбасы адам өміріндегі басты құндылық емес пе? Ал бала тіпті тәтті ән ғана. Бұл сөзді ішімнен бірнеше рет қайталадым. Санамаға атқабат келген қалың ойдың ұшығын тапқанымда балаусаның әнге деген сүйіспеншілігі әнші болумен өлшенбейтінін ұқтым. Ән оның жан дүниесімен бірге жасайды. Алдағы өмірінде кездестірер қай қиындықты да ол әнмен жеңеді. Көңіліне мұң ұяласа әнмен жұбанады. Қуанса ән арқылы жеткізеді. Бауырындағы баласында әнге деген адал көңілмен тәрбиелейді. Меніңше бесігінде ән тыңдаған баланың жүрегі мейірімге толы болады. Әлде, әлде, әлде.